Итак, дорогие друзья, переходим к представлению пары бойцов. В синем углу октагона боец из Узбекистана. Бойцу 27 лет. Его рост 170 сантиметров. Его вес 64,2 килограмма. Боец вышел на бой с желтой карточкой. В его активе 10 побед, 6 поражений и 1 ничья. В синем углу октагона спортсмен из Узбекистана. Джахангир Нажмитдинов. Продолжаем дальше. Представляем вашему вниманию бойца из красного угла октагона. Боец из Казахстана. Бойцу 30 лет. Его рост 175 сантиметров. Его вес 61,6 килограммов. В его активе 5 побед при одном поражении. Он 8-й номер рейтинга легчайшего веса. Итак, в красном углу октагона спортсмен из Казахстана. Поприветствуем Еламан Жетпесбай. Рефери поединка, рефери в октагоне Бауржан Жуманов. Бойцы на середину. Бойцы, вы профессионалы. Правила боя знаете, не нарушаем. Слушаем мою команду внимательно. После команды стоп, прекращаем все действия. Покажите красивый, а главное честный бой. Удачи, по углам. Посмотри на этот интенсивный. Первый раунд, давайте поддержим бойцов. Первый раунд между Джахангиром Нажмитдиновым и Еламан Жетпесбаем. Со главное событие сегодняшнего турнира «Октагон». Джахангир Нажмитдинов и Еламан Жетпесбаем уже успели провести панельскую победу в лиге. Нет, категория 71 килограмм. Лига ясно добразумен гушет Ульгирген Жиктер. Азер Беля. Джахангир Нажмитдинов тиісті салмақ дәрежесін көрсете алмаған болатын. Сол себепті сары карточкасы бар. Минус бір ұпай деп қабылдайық бұны. Бірақ бұл көзге қарасаң, Еламан денелі сияқты, иә, қарсыласына қарағанда. Әрі болып көрінеді. Бірақ салмақты жасай алмаған Джахангир Нажмитдинов екен. Да. Тәжірибе бойынша алып қарайтын болсақ, жекпе-жектердің саны көбірек. Нажмитдиновтың 17 жекпе-жегі бар. Онда жеңіске жеткен, 6-ында жеңіліс және бір жекпе-жектен кейін сонда аяқталған және 6 жекпе-жек өткізген Еламан Жетпесбай октагон аясында ұтылмаған андердог гран-приіне қатысып финалға дейін жетіп Рысбек Байдуллаев ұтылғаны естеріңізде болар. Да, первый финалист гран-при лиги андердог весовой категории 51 килограмм. Екеуі де ауыр соққы алмасуды жөн көріп отыр әзірше. Тым алыстан соққы сауыр Нажмитдиновтың да Жетпесбайдың да. Прилетело неплохо. Жақсы сал Джахангира. Тоқтамай да соның өзіне де алғам көп Нажмитдинов. Постоянно прессингует, постоянно ищет возможности для нанесения одного точного сильного удара. Джахангир. Тағы алыстан. Понимает, что, возможно, желтая карточка в, при близком поединке, при близком решении может сыграть не в его пользу. Я. Аргатчика на факторы. Барбул жерде. И жат, да, у нас офтор. Ты же был галт на жерде. Убегай. Или на ногу. Спаю. Возможно, конечно, опасен. Джахангир, на самом деле. О-о-о-о. Острова станут арда. Джахангир. Алла, Еламанның шыны керек не ойлап жүрген түсіну қиын қазір. Тамаша дзеде кетті. Застаиваться очень много без удар, очень много выжидает Еламан. Отдает инициативу сам иногда. Вот даже здесь, смотрите, как, а? Было не пропустил тайкдаун. Слараор, инжатор. Еламан жақсы бастаған сияқты еді, бірақ қазір Нажмитдинов қысым көрсетіп жүрді. Тони Фергюсон. Кстати, Тони Фергюсон скоро прибудет в Астану на один из турниров. Я об этом что-то слышал. Солай дейді, иә. Ондай сыбыс бар.
көрейік. Бірақ тадай уақыт қалды. Отлично. Уполнил жаса, да? То, что нужно под конец первого раунда. Казалин. Пройти гард. Халган екі минут қаршыласын жерде ұстап қалуға тырысады. Шпырыш қалай қайыздар. Удастся ли полноценно закрыть? Нет, но выезжает прямо сейчас. Сколько жабова. Не самый главный, конечно, захват и позиция. Могу стоит перейти на армар. Эмчак лоб. Бірден жиылып көрінді. Жатылау жетіспай. Бірақ жапты. Сәл оң жаққа қарай бұрылу керек. Нәжмеденді бұлай тоқындыра алмайды. Своего оппонента подключиться, скажем так, да? Я. Ма, қарсыла. Еламанның, міне, иығына назар аударса, ішке қарай кіріп кету керек. Сол кезде жағдай қиындайды. Әзірше қауіп төндіріп атыр жай ғана. Бірақ кетіп талай. Бастан тартып қосымша сын көрсетіп отыр. Кстати, много сил тратит Жахангир, в том числе. Я. Держание этого захвата, обратите внимание. Аяқтың да қолында күші кетіп жатыр. Ол көрінбе бар күшін бір мезетте салу керек та. Бұл әдісті. Теперь вниз тянет. Міне, белді қоса бастады, белдің күшін салды. Жоқ, Еламан күтіп жатыр. Нәжбиденовтың әдіс жасаймын деп шаршаған. Дені. Жамбасқа қарай салу керек. Міне, аяқтар шаршады әбден. Нәжбиденовтың. Бұл жерде не, қандай ой болды? Когда не разобрался с управлением. Барлық нелер, да, басып атыр. Оо, жақсы. 5 секунда окончания первого раунда. Концовка точно за Еламан Жетіспай. Тамаша. Раунд тұрлау алу мүмкін бұл жерде. Жетіспай. Әзірше. Басындылыққа едейік. Еламан өткені. Сары карточка бар. Нәжбиден. Вот это арт-страун. По событию сегодняшнего вечера. Печальшего агрессора. Хорт, тормошал ударом барлығын Джахангир. Малстан. Еламан күресіп көрген дұрыста шығар, а? Оу, олдан соққына, а? Жахангир тигізді тағы. Жахангир бұл жерде, бұл жекпе-жекте ұпай санымен өтеді ойлап та жүрген жоқ сияқты, а? Да, ему это не нужно. Мақсат бір. Мерзімнен бұрын жеңіске жету. Тиді, тиді, иә, бірден жиыла қалды. Байқады ма Нәжбиден? Почувствовал туда, Жахангир. Иә, өтті. Ой-ой-ой-ой-ой. Зря возможно ударство злого применил. Тағы да. Еламан. Өтіп жатыр ол. Понимаю, что успех в Тайс-конвенции нашел Жахангир. Здесь несколько точных левоколен, но... Проектан тағы. Борьба здесь, конечно же. Шпырш беруге болмайды. На стороне Елемана был. Позиции аутгарда, так называемого, да? Осал тұттап! Бекман талу керек. Позицияны нығайту керек. Позицияны нығайту керек. Құлқындырып үлгерек. Позиция керек. Лучше нужна позиция больше. Выше честь необходима. Позиция болмаса. Құлқындырып үлгінгі. Болмайтын анық. Срочно нужно вставать, иначе сам окажется снизу. Позицияны ұстап қала алмады. Америкалықтардың жақсы мақалы бар. Position before submission. Сами себе переведите, да, мастерство. Позиция содан кейін барып қана ауырту әдісі. Атылды, болмайды, Нәжмединовті. Да, Нәжмединов постоянно это симбио. Как там прет Елеман. Каким образом может заставить задышать своего оппонента, он уже, кажется, начинает по ощущениям уставать Елеман.
Еламанның қарқын бәсен де бастар. Ашмединовтың тоқтайтын түрі жоқ. Брестінің олайын дейін екен қазір. Тейдаун жасайтын түрі бар. Еламанның. Меніңше 2 минута окончания второго раунда. Да. Холмсос битіп алға. Действительно, Еламан. Топ-хал жатыр, я бұрында. Защищается, но нет контратаки. Обратите внимание, то есть удары видит, вот, и как ушел, разорвал дистанцию, но сам ответ ничего не сделал. И для судей постоянная работа вторым номером, постоянно вот этот велосипед, но он выглядит не так предпочтительный, как для Тиля, который контролирует дистанцию, прессингует, атакует, ищет возможности. Ровно минуту до окончания второго раунда. Хангир снова продолжает атаку. Там Аша уже для Елявана. Тейкдаун в аркасында раунд тұрлау алуға болады қазір. Здесь главный теперь не торопится. Я. Тұрғызуға болмайды. Тұрғызуға болмайды. Бұл жерде раундтың тағдыры шешіледі. Бару керек. Оу, дарс қазір салып көрдік. Мойынға қарай. Тұрғызуға болмайды. Я шумлен не тамжогар утро волган сек. Да, я сначала подумал, что он хочет выйти на рычаг локти. Волма, да? А жерде шпурш салал майда. Жан Кюрлер шпурш салал деп, азыр кенгес президентом, брат. Жахан Гирде. Кушидин кеген мала емес па, көріп тұр барлығы. Да, и времени мало. Да, оставалось. Гонгстан кейін соққы салып жер, да? Әдей жасаған сияқты оқ көрінді маған. Третий раунд, давайте поддержим бойцов! Үшінші раунд, және бұл раунд шешуші болуыды әбден ықтимал. Алғашқы 2 раунд бойынша, әсіресе 2-ші раунд бойынша. Нәтиже шығару қиын, шыны керек. Соққымен алға ұмтылады әрине, сол баяғы бір-екі соққы. Нажмиденовтың орындауында. Ең алдымен әрине Нажмиденов бұл жекпе-жекте физикалық дайындығымен алып отыр. Да, вот этот момент, что Еламан постоянно у сетки находится. Мне он не нравится. Ну и тек қана қарсыласын айналып қорғанымен болуда. Былай жүріп жеңіске жету мүмкін емес. Либо же под конец раунда провести тейкдаун, и там поработать в партере. Шанс для... Жахангирдің іс-қимылынан әлдеқайда бір жеңіске деген құлшыныс көріп отырмыз. Да. Как будто бы она ему больше нужна, чем Еламан. Міне, бірде бір шабуыл жоқ. Бір минуттан астам уақыт өтті. Жетіспайдың тарапынан бірде шабуыл жоқ. Міне, байқадың ба? Екінші раундтан бастады солай. Нажмиден жақындаған кезде Еламан құдды бір еркін күрестен белдесу деген сияқты қолын созып алға еңкейіп кетеді бірден. Күресуге дайындық. Міне. Міне, осы жерде қысым көрсету керек. Здесь можно было дальше контратаковать. Еламан жетіспай. Этого не делать. Көрінді, Нажмиден бәлкім қатты қиналып салмақ жасамаған да шығар, е? Это тоже, возможно, повлияло все-таки для весовой категории 61 килограмм, мне кажется, Еламан. Ну, такой вот. Габаритный парень. Иә. Ал Еламан салмақ жасады, бірақ міне соның әсерін көріп отырсыз. Салмақ жасамаған Нажмиден қазір шаршамай тың қатты жұдырықтасып жүр. Қарсыласына өзінің гонорарынан айыппұл төлесе де қазір жекпе-жекте жеңіп шығу әбден ықтимал. Ну, возможно, стоит по поводу золотых карточек и по поводу вот их всех вот этой истории ужесточить вообще правила лиги, применить опыт азиатских промоушенов. А тем временем у нас Еламан Жетіспай. Тейкдаун у нас оппозиция Мигал Тамайгал, да? Не смог удержать своего оппонента в партере.
Бұл шаршағандықтың белгісі. Бұл өзі қорға барып тұрлаған. Шаршаған көрсетті. Корпус пробивает еще один. Понимает, что... Аренкер, Аренкер. Дипспай. Жахангер должен дальше. Газовать. Білет тұр, я сезіп тұр. Қарсылас шаршаған. Нажмеддинов. Бірақ соққының күші жетпейді. Дипспай. Шыдап шықты. Нажмеддиновтың барлық шабылдарын. Тіпті шақырып қойетіне кел дейді бері қарай. Тарда тегді алға жет. Дипспайға. Не вот сон Жахангиром я бы не стал. Нажмеддинов. Тигізді. Попал справа здесь. Бірақ Нажмеддиновты байқадың ба? Екі соққыдан артық жасамайды. Қолықтай бір қысым көрсетіп. Сериалды шабуылдар жоқ. Жахангир. Ал көрейік. Болмады. Міне, тіпті тейкдаун жасауға да күші қалмаған. Байқадың ба? Иә, Нажмеддинов не үшін күресті бұл жерде? Керек емес. Нажмеддиновке күресінің қажеті жоқ. Қазір работать. Дипспайға демалуға мүмкіншілік берді. Остается до окончания третьего раунда и поединка. Справа здесь и снова мидл. Да. Вот таким образом призывать своего оппонента. Приглашать группу. Шахратка, брат, вот здесь такого. Бұл қалай болған? Как это ты меня позвал? Или бар, а сам убежал? Міне, қарашы, тағы да. Еркін күресте жүрген жоқ қой енді. Усталости после этого. Это автопилот называется. Иә, әбден мүмкін. Режим выживания. Жахангир должен в последние секунды догрызать. Нет. Что эта желтая карточка сейчас может решить на мозг. Не забывайте про близкий второй раунд. Иә. Сондықтан тең түсуі мүмкін, не тіпті Жахангер ұтылып қалуы мүмкін. Тәуір жекпе-жек өткізіп. Көріңіздер, міне салмақ жасамаудың әсері осындай да болуы мүмкін, иә? Әлдеқайда тың болып шығып жекпе-жекке міне салмақ жасаған спортшыны шашып тастайды. Жекпе-жек аяқталды. Ждем официального судейского решения по итогам этих трех раундов. Данный бой продлился всю дистанцию. И давайте поблагодарим наших бойцов, которые показали отличный поединок. Балашулах, вас не слышно. Давайте поблагодарим. По истечении трех раундов объявляется ничья. Я тенгиген нәтиже тіркелді. Демек, сары карточканың рөлі бұл жекпе-жекте маңызды болды деген сөз.